Атырауда сөйлеп тұрмыз. Эфирде Жүзеке ФМ. Көрермен, есен сіздерме тыңдарман эфирде Жүзек FM телерадио бағдарламасы. Сіздермен бірге Толғанай Бекболат қызы. Бүгінгі студиямыздың қадірлі қонағы Еңбек даңқы медалінің иегері, жоғарғы санатты бапкер, шахматшы Сабырбай Гайсин. Аға, қош келдіңіз. Рахмет. Шақыртуымызды қабыл алғаныңызға, уақыт бөлгеніңізге үлкен рахмет. Жақсы жеттіңіз бе? Тамаша, керемет. Аға, енді бір сұхбатта сіз шахмат туралы былай дегенсіз. Шахматта 8-дегі бала мен 80-дегі ақсақалда ой жарыстыра алады дедіңіз. Жалпы 8-дегі бала мен 80-дегі ақсақалдың ойнау, ойлау қабілеті шахмат тақтасында теңдесіп қалу шынымен мүмкін бе? Енді мына шахмат әлемде соңғы осы 5-6 жылдың ішінде енді бұрыннан да өте жоғары дамыды ғой. Өте жоғары ақындармен дамыды. Бүгін бұрын шахмат ойнамаған елдердің өзі, мысалы Қытай болсын, шахматтың отаны Индия болсын, қазір Американың өзінде де өте мықты миллиондаған балалар соңғы Америка Құрама Штатының балалар атына чемпионатында 2 миллион бала шахмат турнирге қатысты деп жатыр ғой. Енді халықаралық шахмат федерациясының жаңа статистикасы бойынша әлемде 610 миллион адам шахматпен тұрақты айналса деген. Енді шахмат шынымен де ол жас талғамайды. Тіпті бұрын 8 жас десе, қазір енді ата-аналар балаларды шахматқа 4-5 жастарынан бастап мына әкеліп жатыр үйретуге. Ал енді біздің ақсақалдарымыз, үлкен ардагерлеріміз, олар бұрын енді көбінесе 80-ге дейін ойнайтын, қазір тіпті 85-90 жасқа келген біздің ақсақалдарымыз тіпті әлемдік деңгейде кейбір мықты 70-80-дегі шахматшылар жаңағы әлемдік үшін ойнап сондай сайысқа түсіп жатады. Енді бұл жерде шахмат ол спорт. Соның ішінде жоғарғы интеллектуалдық спорт болғаннан кейін, әрине, спорт болғаннан кейін оған енді дайындалады, жаттығады, теориясы бар, практикасы бар. Енді сондықтан жаңағы қазақ айтады ғой, жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар дейді ғой. Жаңағы 4-5 жастан бастаған бала, егер ол өте қабілетті, дарынды болатын болса, жаңағы өзінің спорттық деңгейлерін бірте-бірте көтере бастайды. Сонда қазір Қазақстан деңгейінде 7 жастағы бірінші разрядты балалар өте көп. 8 жаста, тіпті 9 жасында кандидат мастер спорты. Енді әлемдік деңгейде 12-13-тегі гроссмейстер балалары бар. Индия, Қытайдан шығады. Сол енді әрине ол 7-те бірінші разряд десек, ал шахмат әуесқойлары енді шамамен алғанда 2-3 разряд десек, олардың жасы енді 67-80-де болса, жаңағы 7-тегі бала ол спорттық тұрғыдан қарағанда, дайындық жөнінен қарағанда, ол әрине ол отуға өте олай ақылға сыйымды. Жеттегі бала мүмкін дейсі ғой. Мүмкін, иә, мүмкін. Тамаша. Енді шахмат ойнаған балалар негізінен енді мимен жұмыс жасайды ғой аға. Олардың физикалық қозғалысы қаншалықты маңызды? Енді шахмат қазір бәсекелестік өте мықты. Өте жоғары қарқынмен дамып жатыр. Әсіресе Қазақстанда. Біздің мына біздер Астана қаласында Қазақстан шахмат федерациясының 23 жылы съезі өтті. Сонда федерацияның енді жаңа президенті белгілі іскер азамат, кәсіпкер Тимур Тұрлып үлкен-үлкен міндеттер қойды Қазақстанда шахматты дамыту жөнінде. Ол ең бірінші шахматтың бұқаралығын арттыру. Және қазір мына әрбір мектептерде шахматтың үйірмелерін жаңаға Фиденің өзінің программасы бар. Шахматы школы, шахматы мектепке бағдарламасына енгізу жөнінде. Осы жөнінде қазір мына қазір бәріңізде білесіздер, арт спорт даму дейтін үлкен бағдарлама шықты. Соның нәтижесінде
Қазақстанда Атыраудың өзінде 2000-3000-дай бала шахматпен тұрақты айналысып келе жатыр. Сондықтан ол шахматпен айналысқан бала енді әр уақытта ол шахматтың ол ғылыми үлкен зерттеулер әлемде көп жүргізіліп жатыр соңғы кезде. Кеңес уақыты кезінде жүргізілді. Шахматпен айналысқан бала енді ол ескерсек тау қабілеті болсын, есептеу қабілеттері болсын, математикалық, логикалық қабілеті ол басқа балаларға қарағанда анағұрлым ол ілгері жоғары болады. Және шахматқа қатысатын балалардың көпшілігі енді көбінесе оқу озаттары болып келеді. Мектеп бітіргеннен кейін де енді байқап отырамыз біздер. Ол көпшілігі бір қатар балалар мектепті алтын белгімен бітіріп, мына беделді жоғары оқу орындарына түсіп, соны үлкен өзінің орнын тауып өмірде жақсы маман. Ең бастысы ол шахматшы ол тәрбиесіз берген білім ол ол адамзаттың қашауы дейді ғой. Бірақ енді шахмат пен спорт мектептерінде ол тәрбие қатар жүреді. Ол жерде жаңағы әсіресе мына патриоттық, отансүйгіштік тәрбие, үлкен жауапкершілік, ата-ананың алдындағы үлкен жауапкершілік, қоғамның алдындағы үлкен жауапкершілік. Шахмат бір спорт болғаннан кейін ол жерде бәсекелестік қой. Ол өзінің қаласының, мына облыстың абыройын қорғайды, көтеруге тырысады. Енді біздің Атыраудың шахматшылары соңғы жылдары жоғарғы биік табыстарға да жетті енді. Халықаралық деңгейде қазір Атырау балалар шахматы Қазақстан бойынша қазір соңғы мына Шымкент, Түркістан қалаларында өткен чемпионаттың қорытындысы бойынша енді командалық есепте Астана қаласынан кейін екінші орынға көтерілді 20 аймақтың ішінде. Оның ішінде біздің әрине шахмат жұлдызымыз мына әлемнің үш түркін чемпионы. Біздің 14 жасар Зарина Нұрғалиева қызымыздың енді бұл жеңістері өте ғаламат, керемет, бәрімізді қуантады. Ол әрине ол үлкен өзінің табиғи дарындылығының арқасында, үлкен еңбегінің арқасында және жаттықтырушылардың арқасында осындай үлкен нәтижелерге қол жеткізіп отыр. Аға, енді қазір шәкірттеріңіздің жетістіктеріне тағы да бір мәрте ораламыз. Жалпы шахмат ойнайтын балалардың мінез құлқы туралы сізден сұрағым келіп отыр. Енді тәжірибелі мамансыз, мінездің әлсіздігі әдетте шахмат ойыны кезінде көрінеді деп айтқан екен. Бұл сөзді айтқан Гарри Каспаров. Жалпы шахматшылардың мінез құлқы қандай болып келеді? Енді сырт көзбен қарағанда олар өте тұйық әрі байсалды болып көрінеді. Енді ол Гарри Каспаровтың әйгілі 13-ші әлем чемпионы кітабы ол осыдан 20 жылдың үстінде шахматы как модель жизни деген еңбегі шықты. Енді мен де онымен жақсы танысып шықтым. Енді ол жалпы алғанда шахматшылардың енді сондай бір түсінік бар. Енді жалпы шахматшылар өте сондай байсалды, мінездері тұйықтау. Тек қана шахматтан басқа мүмкін көп ештеңеден қызығушылығы жоқ, хабары жоқ дегендей. Бірақ шын мәнісінде ол мына өзімнің мына көп жылдық өмірлік тәжірибемнен және мен өзім Қазақстандағы шахматшылардың мына өмір жолдарын осыдан 15-20 жыл ойнаған мына біздің чемпиондарымыздың өмір жолдарын мұқият қарап отырам, қадағалап отырам. Мысалы, қарап отырсам, мысалы, бір мысал келтірейік. Енді біздің осы шахматшылардың ішінде Қазақстан байқап отырсам, мына үлкен мемлекеттік қызметте, мысалы, министр дәрежесінде болған бірнеше шахматшылар бар екен. Өте байқап отырам. Бизнес саласында үлкен биік жетістіктерге жеткен шахматшылар бар екен. Олардың ішінде мысалы қарапайым енді қазір көпшілік өте біледі, әлеуметтік желілерден танымал бизнесмен. Мысалы Марғұлан Сейсенбаевты алып қарайық. Ел халық таниды ғой.
Ya ол енді ол да бір мықты миллиардер азамат қой енді. Экономик қазақ экономикасына өзінің үлесін қосқан саясаткер деп ойлады. Сол кісінің енді соңғы уақыттарда мен тыңдап тұрам. Я шығармашылықтарын. Сонда менің байқағаным ол өзінің бизнесінде, я ол мына іскерлік қызметтерінде, саяси қызметтерінде Ya, ол сонымен қатар ол үлкен мына шығармашылық жұмыстар жасайды ғой. Шахматтың тигізген пайдасының өте орасан зор болғандығын ол мысал келтіріп айтады. Сонымен қатар енді біздің байқап отсам, менің өзімнің шәкірттерім осыдан 20-30 жыл бұрынғы шәкірттерім. Қазір қарап отсам, енді көпшілігі жаңа айтқандай Абай атамыз айтқанда енді өмірдегі өз орындарын тауып кірпіш болып қаланып енді бәрібір де керемет чемпион болып керемет алтыннан алқа таппаса да өзінің бір жақсы мамандығын алып иә қазір мына көпшілігі енді бірталай балдар алтын белгімен бітірді беделді шетелдік Қазақстандағы жоғары оқу орындарын бітіріп өсігінде мына белгілі бір кәсіппен айналысып иә маман иесі болып иә жақсы жаңағы отбасы болып дегенде иә өмірде өз орнын тауып отыр сонда ол жігіттерді кездескенде ағай осылай қуанып иә шахматтың маған өмірде тигізген пайдасы көп болды деп иә кездесіп қалғанда енді көпшілігі тойларға шақырып отырады ғой үйленгенде қуаныштарына ортақтасын сонда ата-аналары да айтып иә балам кезінде осы шахматпен өте мықты айналысып еді шахматты жақсы көріп еді иә сол шахматтың берген тәрбиесі менің баламның өмірінде орасан жақсы маңызды бір рөл атқарды деп айтып отырады өте қуаныштымын Енді шәкірттерім деп өзіңізде айтып қалып жатсыз аға ұстаздан шәкірт озар дейміз енді қазір енді талай шәкіртке шыны керек шахмат әлеміндегі әкесіндей болып жүрсіз үлгі тұтар шәкірттеріңіз туралы оларды атап айтып өтсеңіз енді ол мына спортта жұлдызды сәттер дейтін болу керек ол спорттың бір ерекшелігі сол енді шәкірті үлкен жетістікке жетсе ол да бапкердің ол үлкен қуанышы мерейі болады енді әрине менің де бір жұлдызды шәкірттерім болды бар енді оның ең алғашқысы мына кенжеев серік дейтін шәкіртім еді ол өте ол да сол мектепті өте жақсы бітірді алтын белгімен кезінде ол қиын уақыттар болды 90-шы жылдары бірақ дегенмен де Москвада ол бірнеше рет турнирлерде қатысты ойнады өте сәтті ойнады иә сол жылдары сол шахматтың арқасында ол сол бір Қазақстанда чемпиондар жүлдегерлер атанып ол сол арқылы жаңағы грант алып мына КазГУдың халықаралық экономикалық қатынастар бөліміне сол шахматтың арқасында жаңағы бір грант арқылы сол түсіп кетті Қазақстан. Енді мына Жәнібек Аманов деген шәкіртім менің ең бір жоғарғы жетістікке жеткен шәкіртім енді жаңа сіз әкесіндей болып кетті дейсіз ғой мына шахматта жоғарғы жетістікке жету үшін міндетті түрде ата ана бапкер және шәкірттің арасында өте тығыз байланыс болу керек дұрыс айтасыз ең бірінші ол ата ананың жаңа бапкерге сенімі керек иә ол жерде үлкен бапкердің тарапынан үлкен мына берілгендік фанатизм мықты болу керек иә сен сол жолда баланы чемпион қылу үшін сен міндетті түрде көп деген мәселелер тек қана сен оны теориялық жағынан емес ұйымдастыру жөнінен әсіресе ол қазіргідей емес бұдан осыдан 10-15 жылдай бұрын қаржы мәселесі өте қиын болды ғой спонсор іздеуге тура келді ғой сонда көптеген мәселелерді шешіп кейде өз қаражаттарыңды салып дегендей сол іске ол тоқтауға болмайды ғой иә тоқтап қалсаң енді бәсекелестік өте күшті қазақстанның басқа қалаларында да мықты дайындап жатыр ғой сол Жәнібектің енді ата анасының үлкен сенім білдіру керек білдірді иә сол арқылы біздер енді сол
Дарын ең бірінші әрине шәкірттің өте қабілетті дарындылығы керек. Алла тағаланың берген керемет қасиеті керек. Иә. Сол біз үшін өте сәтті болды. 2009 жылы Жәнібек енді Азияның вице-чемпионы болды. Енді менің бір сондай бір өте қатты бір жұлдызымның сол жарқыраған кезі сол сәт деп ойлаймын мен. Иә. Абыройымды көтерді. Жәнібектің де жақсы есімі Қазақстанға, әлемге тарады. Сол жеңістен кейін Жәнібекті бүкіл мына Америка құрама штатына шақырды. Ол 3 жыл Америка құрама штатында еңбек етіп, өзі ана гроссмейстерлік бір норманың бір бөлігін орындап сонда Америкада Лас-Вегас қаласында. Сонымен қатар ана Лос-Анджелес қаласында ол өзінің жаттықтырушылық тәжірибесін шыңдады. Онда да ол енді тек қана мықты шахматшы емес, мықты шахматшы болып енді мықты тренер болуға болмайды. Ол сонда да Америкада жақсы өзінің жаңа тренер ретінде де өзінің бір жақсы қабілеті барын көрсетті. Енді Атырау келгеннен кейін жаңағы оны бәріміздің бағымызға қарай енді жаңағы Зарина Нұрғалиева аса ерекше қабілетті қызымыз енді Жәнібекке келіп, иә, сол Жәнібектен тәрбие алып, Жәнібек ары қарай жалғастырды. Енді Зарина Жәнібек менің өзімнің әкесіндей болып кетсем, оны ата-анасы да мені оны айтты. Жәнібектің екінші әкесіндей болып кеттіңіз ғой деп. Иә. Ал Зарина ол менің немерем сияқты ғой. Сондықтан ол әр уақытта біз Заринаны өте мақтан етеміз. Оның ата-анасына да мына Айболат пен жаңа Жазира дейтін сондай керемет адамдарға мен өзімнің алғысымды білдіремін осы көрсеттің алдында. Қазір енді өңірімізде шахматшылардың қарым қабілеті қандай аға? Жалпы елімізде, өңірімізде шахматқа деген қолдау қандай? Енді сөз жоқ, шахматқа үлкен қолдау керек. Иә, қолдау керек. Әсіресе мемлекеттік деңгейлерде қолдау керек. Ол сол шахматтың тарихының өзі соны көрсетеді. Енді кезінде кеңге бүкіл әлем чемпиондарының бәрі 48 жылдан бастап мына Михаил Ботвинник әлем чемпионы болатын болса, енді 2000 жылға дейін ана Анатолий Карп, Гарри Каспаров, Владимир Крамникке дейін барлық әлем чемпиондары біздің кеңестік болды. Тек қана бір исключение дейді ғой. Өте гениальный дейді, гений. Өте болмаған енді ғаламат күшті шахматшы, американдық. Роберт Фишер деген 1972 жылы бүкіл кеңес шахматшыларының барлығын тасталқанын шығарып және ресептермен ұтып. Және ешбір Америкада ол кезде шахматты тіпті спорт деп санамаған екен. Бірақ енді Фишер шахматты дамуына көмектесті Америкада. Спонсорлар келді ол. Иә, сол америкалық шахмат чемпионы болды. Енді Фишердің өмір жолы қазір мына интернетте өте көп жазылады, кинолар да түсірілді. Иә, ол өте көп мына шахматпен айналысам дейтін, айналысып жүрген балаларға үлкен ол бір сабақ. Сабақ Фишердің өмір жолы. Ол шахмат Америкада ол дамымаған тренерлерде ешқандай жарыстар болмаса да, ол өзінің жаңа шахматқа шын берілгендігінің арқасында ол тек қана ол шахматтан өзі тек өз бетімен дайындалу арқылы, кітап арқылы дайындалу арқылы. Сонымен қатар шахматты ол күніне 10-12 сағатқа дейін ойнайтын болған ғой шахматтың клубқа барып. Ол жаңа айтқанда 7 жасында, 6 жасында Америкада сол клубтағы бір Нью-Йорк қаласындағы бүкіл шахматшылардың бәрін ұтатын болған. Ол арқылы да бір тала қабілетті арқылы да, иә, еңбек арқылы да енді бірақ енді шахматқа біздің облысымызда Қазақстан жаңа Тимур Тұрлы дедім ғой мен. Федерация қазір өте үлкен мөлшерде қаржылар бөлініп жатыр. Өткен 23 жылдың өзінде Қазақстанның өзінде үлкен 3 әлем чемпионаты өткізілді. Мына финальный матч за звание чемпиона мира дейді. Және Дин Лежен дейтін қытайлық шахматшы әлем чемпионы атанды. Мына командалық әлем чемпионаты өтті. Мектеп оқушылары арасында ең кереметі бүкіл әлемдік шахматшылар жиналған жаңағы қазір әлемдік шахмат жұлдызы Магнус Карлсен болып есептеледі.
Норвегиядағы. Мен онымен былай кездестім жалпы. Содан кейін американдық мықты шахматшы ол блицер дейді, стример. Ия, ол бәлен миллиондаған аудитория жинайды өзі. Сол шахматтың нелерін стримдер өткізеді. Хикара Накамура деген Алматыға келді барлығы. Қазір шахмат Қазақстанда өте жоғарыдан жатыр. Енді біздің облысымызда да жаңағы мен Зарина Нұрғалиеваны мысалға келтіріп отырмын ғой. Жәнібек Аманов кезінде енді оларға да мына біздің облыстық спорт басқармасы бар ғой. Облыстық спорт басқармасына қарасаң нөмір бірінші мамандандырылған спорт мектебі бар. Сонда ол Зарина тәрбиеленеді. Жәнібек дайындады оны ұзақ жылдар, осы бірнеше жыл, 7-8 жылдан бері қарай. Мемлекет жан-жақты қолдау жасап тұрады. Енді шын айтқанда Қазақстан облыстарының ішінде енді айтады, Атырау облысы мен Қызылорда облысы шахматқа ақшаны өте үлкен мөлшерде қаржы бөледі. Тамаша. Аға, енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, шетелдік мықты шахматшылармен жалпы бірге ойнағанмын деген сияқты білемін деп, ең есте қалған ең ерекше партияңызды айтып өтсеңіз және есте қалған бір мықты қарсыласыңыз. Енді мен өзім мына облыстық шахмат федерациясының вице-президенті, президенті болғаннан кейін енді шахмат жаттықтырушы болғаннан кейін мына Жәнібекті әлемдік деңгейге көтеру жолында мен көп деген енді бірнеше рет шетелдерде болдық. Иә, ол тек қана Қазақстанның ішінде ол дамымайды ғой. Иә, мықты-мықты гроссмейстерлермен мен ақыл кеңес алдым. Әлем чемпионы Анатолий Карппен бірнеше рет мен пікірлестім. Жәнібек туралы пікірлерін сұрадым. Иә, өте жоғары баға берді. Өзінің жаңа қалай әрі қарай көтеру дамыту жөнінде өзінің пікірлерін айтты Карпов. Иә, сонымен қатар не енді Карп сол есте қалған бір ең мықты. Сол енді жаңа Марғұлан Сейсенбаев дедім ғой, ол Қазақстан шахмат федерациясының президенті болды 2010 жылдары. Ол Алматыда үлкен әлем чемпионатын өткізді. Жаңа блиц, рапид деген түрлерін. Енді сол кездегі әлемнің ең мықты шахматшылары Виктор Кашиной дейтін. Иә, Юдит Полгар, жаңа әлем чемпионы Борис Баски, мықты-мықты көп деген шахматшылар келді. Сонда Карпов пен бір сеанс одновременно игры дейтін бар. Бір 15 шақты адам ойнады. Соның қатарында мен де ойнадым Карповпен. Енді бірталай мен тегетірес болды. Иә, тайталастым бірталай. Бірақ енді Карп қанша деген өте күшті мықты ғой. Сол барлық қарсыластарын ол ұтып кетті. Бірақ сол партия есімде қалды. Жаңа фотоға түстім, видеоға түстім. Карп өте былай табиғатынан өте қарапайым, өте кішіпейіл, ізетті адам екен. Адаммен уақытын бөле сөйлеседі. Сондай тәрбиелі адам екен. Магнус Карлсен де солай, ол адаммен өте сондай керемет жақсы пікірлесіп, қолын алып фотоға түсейік деп өзі ұсыныс айтты. Сондай шахматшылардың жалпы ортасы, мен жаңа айттым ғой, мысалы біздің мен жаңа шахматшылар томаға тұйық былай өмір сүре ме дегенге келтіремін. Мен шахматшылар ойнағаннан ортасы ол керемет жалпы. Біздер мына жаз айларында көптеген мына Кубок Казахстандарда жүреміз балалармен, ата аналармен. Кейде 20-30 шақты команда болады. Біздер шахмат ойнағаннан кейін міндетті түрде біздер бір ортақ өзіміздің мына мәдени көпшілік шараларды өткіземіз. Сонда шахматшылардың ішінде ән салатын да, би салатын да, шешендік өнерді де өте меңгергендік балалар өте көп болады. 8 қырлы, 1 сырлы деуге болады жалпы шахматшыларды. Енді әлем чемпионы мына Гарри Каспаровтың өзін алып қарасаңыз да, 13-ші әлем чемпионы қандай ұлы тұлға деп айтуға болады ол. Ол өзінің мына тарихи білімдерді шешендік өнер жөнінен ораторский ұсыста ол как саясаткер ретінде де ол аузын әлемге қаратқан сондай бір ораторлық шеберліктің қабілетке ие дейсіз ғой. Аға, енді жаңадан бері шахмат туралы айтып жатырмыз. Енді шахмат тақтасында енді ақ пен қараны қатар жүріп жеңістің дәмін көп татып жүрсіз деп айта алатын сияқтымыз. Өйткені шәкірттер тәрбиеледіңіз, шәкірттеріңіз де үлкен жетістіктен, биік белестен көрініп жатыр. Ал өмір тақтасында
Жеңілсіңіз көп пе, әлде жеңісіңіз басым бірақ деп санайсыз ба? Енді мен жаңа абай айтқандай, сенде бір кірпішті неге дейді ғой. Мен өзімнің орнымды енді бірінші ол Алла Тағала ғой. Мен өзімнің орнымды өте жақсы таптым деп есептеймін. Мен мамандығым математик. Енді математиканы да мен мектепте енді мұғалімдер мені мақтады. Иә, жоғары оқу орнында оқыдым енді математика саласына. Математика мұғалім болдым мектепте. Иә, бірақ сол шахмат мені өте қатты қызықтырып тұрды, өзіне қарай тартып тұрды. Және мен осы шахмат жолын таңдағаныма өте өмірімнің бір керемет бір жақсы бір Алла Тағаладан берген маған сый деп санаймын. Себебі мен те шахмат арқылы ең бірінші менің жетістігім жаңа шәкірттерімде жеңіл жетістіктер өте маңызды ғой. Бірақ мен шахмат арқылы өте керемет жақсы адамдармен мен сыйлас болдым, дос болдым, иә. Қарым-қатынаста болдым. Олардың ішінде ата-аналар болсын, иә, иә. Немесе мысалы біздер федерация арқылы үлкен-үлкен мекемелермен қызмет жасаймыз. Теңгішевирол, НСУСИ болсын. Мына университеттің ректорларымен тікелей байланыстар ашамыз. Сонда белгілі дәрежеде мен барлығымен де енді көпшілігімен жақсы қарым-қатынас тіл болып, тіл табысып, мына мемлекеттік мекемелер болсын. Ұзақ жылдар бойы бұлар облыста қалалық спорт басқармасы бөлімдерімен өте тығыз өзара сенімділік негізінде байланыста біздер жұмыс жасады. Сол арқылы Атырауда шахматшылар өсіп дамыды. Ал сонымен қатар енді мен адам баласы өзінің ұрпағымен бақытты дейді ғой. Енді шахмат саласындағы менің шәкірттерім қазір сондай қазіргі үлкен мына жаңа 2500 бала шахматпен айналысып жатыр дедік қой. Ал сол барлығы менің шәкірттерім көпшілігі қазір шахматтың бапкерлері болып кетті. Бір кереметі. Иә, өзінде менмен пікірлесіп, әңгімелесіп, сөйлесіп бір керемет жақсы Атырауда жаттықшылардың бір керемет ортасы бар. Енді сол ортада қазір біздің федерация қазір мен жасым ұлғайғанына байланысты жастарға беріп жатырмын. Солар алып жүріп жатыр федерация жұмысы қазір бұрынғыдан да өте жоғары қарқынмен дамып жатыр. Солардың ішінде мына Назгүл Сапарғали қызы Мырзағалиева дейтін сол бизнес өкілі қазір кәсіпкер енді мына даму ол арт спорт кәсіпкерлер жүргізіп жатыр ғой. Өте тамаша жұмыстар жүргізіп жатыр. Иә. Тамашаға енді шыны керек көкейде тағы да көптеген сұрақтар бар еді. Өзіңіздің әсерлі әңгімелеріңізді әлі де тыңдағымыз келіп отыр. Дегенмен уақыт шектеулі, бойдың емес, ойдың, күштің емес, мидың салмағы көп көмектесетін ақыл-ой спорт түрін жаныңызға серік етіп қана қоймай, оны өзіңіздің шәкірттеріңізге өнеге ретінде ой өрісін өркендетіп жүргеніңіздің өзі үлкен жетістік деп айтар едім. Алар асуларыңыз, биік белестеріңіз, шәкірттеріңіздің биік белестері көп болсын дейміз аға. Деніңізге саулық тілейміз. Шәкірттеріңіздің шабысы тоқтамай, шахмат тақтасында шаң ілестірместей шабандоз болып жүре берсін дегіміз келеді. Құрметті тыңдарман, апта айналып келгенше аман болыңыздар. Жақсылықпен жүздескенше төл арна төріңізде қосулы болсын. Рахмет, сау болыңыз.